Елордамыздың төрінде орналасқан Қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығының басты мақсаты – еліміздегі және елден жырақта жатқан тарихымызға қатысты құнды жазба мұраларды орталыққа жинақтау, сақтау, қалпына келтіру және зерттеп, пайдаланушыларға қолжетімді ету. Сонымен қатар асыл дүниелерімізді келер ұрпаққа аманат ету. Рухани байлығымызды жоғалтпай, көзіміздің қарашығындай сақтауға жағдай жасалғанымыз – ол тарихымызды сақтағанымыз. Оған сіз де үлес қоса аласыз. Сіз де өз қолыңыздағы атадан қалған көне мұраны ұлттық орталығымызға сыйға тарту ете отырып, оның өмірінің ұзаруына жағдай жасайсыз. Егер де қолжазбаның сақталуы нашар болса, біздің мамандар құнды мұраға қайта өмір сыйлайды. Қайта қалпына келтірілген мұра еліміздің болашағы жас ғалымдарға ғылыми зерттеу жолында септігі тиетініне және ол ұлттың ертеңі үшін маңызды екеніне кәміл сеніңіз. Біздің мекен жайымыз: Нұр Сұлтан қаласы, Нұржол желекжолы, 12. Біз сіздерді асыға күтеміз.